Бүгін Кентау қаласында Эко-Атамекен қоғамдық бірлестігінің ұйымдастыруымен Түркістан облысының табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасының мемлекеттік тапсырмасына орай экологиялық тәрбие мен білім беру іс-шарасы аясында қоршаған ортаға ұқыпты қарайық өскелең ұрпақтар арасындағы іс-шараның марапаты өтті. Жаңа айтып өттім ғой сіздерге, 26 оқушы қатысты. Ол 26 оқушының арасында 8 жастан 14 жасқа дейін өте дарынды балалар, қыздар қаламыздағы мынау Шамшықалдаяқов атындағы мәдениет сарайының алаңында жерге асфальтке өз ойлары бойынша қоршаған ортаны қорғау тақырыбында сурет салған болатын. Марапаттауына келіп жеттік. Ол жерде бізде үш жетекші өз балдарын алып келді. Нелюфар апайдан 19 оқушы, Зулиха апайдан 6 оқушы және Екатерина Васильевнадан 3 оқушы қатысқан болатын. Бұл іс-шара Қаратау мемлекеттік табиғи қорығы мен Эко-Атамекен қоғамдық бірлестігінің серіктестігімен өтті. Бұл іс-шараның өткізілу мақсаты балаларға қоршаған ортаны таза ұстауға үйретіп тәрбиелеу болып табылады. Бүгін Кентау оқушылар үйінде тағы бір үлкен іс-шара өткелі отыр. Ол әрине Кентау қаласындағы Қаратау мемлекеттік қорығымен бірлесіп өткен қоршаған ортаны аялайық атты үлкен іс-шара. Бұл іс-шара дәстүрлі түрде жылда өтіп отырады. Оған біздің Кентау оқушылар үйінің сурет, қол өнер үйірмелерінің балалары қатысып, өзінің таланттарын, шығармашылықтарын ортаға салады. Мінекей биыл да тағы да біздің оқушыларымыз қатысып, жүлделі орындарға ие болды. Бұл іс-шараның өткізілу мақсаты табиғи ортаны, қоршаған ортаны балаларымыздың таза ұстауға тәрбиелеу, және де ол табиғатты сүйуге тәрбиелеу, сонымен қатар әр қашан жанашырлықпен қарауға тәрбиелеу мақсатында өткен іс-шара. Осы іс-шараны бізбен бірге бірлесіп өткізіп отырған мемлекеттік Қаратау қорығына үлкен алғысымызды білдіреміз. Бұл жарыс 8 бен 14 жас аралығындағы жас өспірімдер арасында өтті. Жарыста Нұржанұлы Диас жүлделі бірінші орынды жеңіп алды. Мен Кентау қаласы Даражол мектеп-лицей интернатында оқитын оқушымын. Мен бүгінге Қаратау қорығының және мен бүгінге жарысқа қатысып жүлделі орын алдым. Бұл дипломда мен эссе жазып, өзімнің бірінші орын алғаныма қатты қуаныштымын. Осындай әр жыл сайын өткізілетін біздің қаламызда болғанына өте қатты қуанамын. Саят Нұрашев, Тұран Түркістан.